Кәшта жалмен күресуде ахалаттылардың атқарған еңбегі орасан зор. Елімізде болып жатқан эпидахуал кезінде тоқтаусыз жұмыстар істеген мейірбекелердің еңбегі еленуі тиіс. Дәл осы мақсаттан Нұротан партиясымен Жас Отан жастар қанатының ұйымдастыруымен дәрігерлерді ардақтайық акциясы бастау алған болатын. Толығырақ әріптесім дайындаған бейне материалдан тамашалаңыздар. Кезекті қайырымдылық іс-шарасы Орынбаев атындағы гипербариялық оксигенация орталығында өтті. Онда жастар ақ халаттыларға түрлі тәттілер мен жеміс-жидек салынған 20-ден аса себеттер сыйға тартты. Бұл акцияның басталғанына көп уақыт өткен жоқ, алайда бұл 4-ші рет ұйымдастырылып отырған іс-шара. Жалпы көріп тұрғандарыңыздай, мына пакеттің ішінде бал өнімдері, сонымен қатар тәттілер, жеміс-жидектер және денсаулығыңызға пайдасын тигізетін дәрумендер бар. Бүгінгі басты мақсатымыз әлде өз өмірлерін қатерге тігіп, күндіз-түні жаңа науқастармен күресіп, оларды аманап қалу мақсатында жұмыс істеп жатқан дәрігерлерге алғыс білдіру. Мегаполистегі медициналық ұйымдар мен ауруханалар, перзентхана дәрігерлері тосыннан жасалған сый-сияпатқа мәз-мейрам болды. Қазақ елі әлем COVID-19-дан ауруынан айығып, барлығы сауығып кетсін. Әр шаңырақта отбасыларында амандық болсын. Мынау өзіміздің біз біргеміз деп жастары бар, отанымыздың, мынау Нұр Отанның несінің көңілдеріне орамал тоң болмайды, жол болады. Бұл көңілді адамды өте жоғары көтере деген. Рахмет. Қиын қыстау күндері күн түн демей адам денсаулығы үшін күрескен жандарға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Тіпті үй бетін көрмей ғасыр дертімен күрескен ақ халаттыларға бұл құрмет аз дейді Нұр Отандықтар. Нұр Отан партиясынан Жас Отан жастар қанатымен бірігіп, дәрігерлерді ардақтайық деген акциясымен келіп, дәрігерлерді құттықтадық. 50-ден астам дәрігерге көмек көрсеттік, сыйлық бердік. Өзіңіз білесіз, дәрігерлер пандемиямен күресіп атқан фронтында алғаш қатарында тұр. Осыны ардақтап, алғыс білдірдік. Айта кетейік, аталмыш акция осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл игі іс-шара алдағы уақытта жалғасын табады дейді басшылық. Ахмет Аманхан, Рулан Рүстемов, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.